Бүгінгі таңда қатерлі ісік ауруының кең таралған түрлерінің бірі сүйек кемігінің қатерлі ісігі. Бүгінде бағаналы жасушаларды трансплантациялау науқастарды құтқарудың жалғыз мүмкіндігі. Қазақстандық донорлардың тіркелімінде 6000-ға жуық ерікті бар. Олардың санын облыстық қан орталығына келу арқылы толықтыруға болады. Сауалнаманы толтырғаннан кейін донорлықтың барлық кезеңдері егжей-тегжейлі сипатталатын келісім парағына қол қойылады. Кейін донордың қан тобын анықтау үшін қан тапсыру керек. Нәтижесінде бұл донор мен көмекке мұқтаж адамның үйлесімділігін анықтауға мүмкіндік береді. В течение 48 часов. 48 сағат ішінде пробиркалар трансфузиология орталығына жеткізіледі. Нәтижесінде зертханада бұл пробиркалар сұрыпталады. Донорлардың тіркеліміне енгісі келетіндер негізінен қан донорлары. Себебі сүйек кемігінің донорлық тақырыбы Қазақстан бойынша кең таралмаған. Сондықтан адамдардың бұл туралы көбірек ақпарат білгендері жөн.